guys, today's topic is adjectives. Selam barınızda, bugün de tahribimiz ağılışın tündeki sın isim. Üzeriniz bilindir, sın isim zaten sın sifatını bildiriyordu. Onun ağılışın tündeki bir erikşi konstruktiyası, nemese erikşi formulası şu, Kazaklı'nın usaydı koldanım təsili, sonra mısaldara qarab yürenik. Let's look at these examples. It's a big house. Bu, ülken üy. Kazaklı'nın deli siyahtı, sın isim, zat isminin altında geledi. It's a big house. Buna en sözün bilesidir, zat ismin bir göçürüyordu. Jiki şey etirdi. It's a house ise buna big koldan bayılacaktı. It's a house, bu iyi bulad. Bu ülke büyük, ülkeye ne? Büyük bir. It's a big house. Yeni aramızda bu cördü e artikin sın isminin alınmış. Bırak o zat isimde tiyesili. Eğer zat isim olmasa, onu kullanmayız. Және де, өтетінші айтым, мысалға алдыңғы сабақтарынан білесіздер, it's a task десек, бұл тапсырма болады. А егер бұл оңай тапсырма деген, it's an easy task деп айтамыз. Сын есімнің, ол жерде сын есімнің дыбысына қараймыз. Егер дауысты дыбыс келіп тұрса, n қоямыз. Ал мына жерде дауысы келіп тұр, сондықтан n тұр. Енді көпше түрде мысалға қарайық. They are blue jeans. Ағылшын тілінде jeans көпше түрде. Jeans деген сөзіміз көпше түрде қолданылады, сондықтан they are. They are деген сөзіміз олар деген мағына бергенімен контексте, бұл именно бұл контексте біз бұны бұл деп аударамыз. Бұл көк түсті джинсы. Ә жоқ, себебі біздің көпше түрде тұрған сөзіміз. Now, let's look at the different examples. Мына бір басқа мысалдарға қарай, бұл жерде зат есім жоқ, сын есімдердің өзі келіп тұр. He's very tall. Оның бойы өте ұзын. Или немесе ол өте ұзын бойлы деп айтуға болады. Мына жерде very өте деген мағына береді. Very сіз қолдануға да әрине болады. He's tall десек те болады. Ол ұзын бойлы. Very оның мағынасы күшейтіп тұр. Өте ұзын. Сол сияқты шамалы, жеткілікті деген мағына беретін басқа сөзіміз бар. Quite. Оны quiet сөзімен аударып алмайық, шатастырып алмайық. Ол тыныш деген мағына беретін. Quiet. Айтылуды кішкентай айырмашылық жасайды, жазылуы тіптен басқаша. Ол тыныш, ол quiet. He's very quiet. Oh, sorry. He's quite tall. Оның бойы шамалы ұзын. Кейінгі болмысы мысалға қарай. He isn't very tall. Оның бойы қатты ұзын емес. Өте ұзын емес. Isn't very tall. Is not-ты қысқаша тұр. Isn't. Ол білесіздер бүкіл жақтарда ұсады. I am, I'm not, you are not деген сияқты ұсып кете береді. That's all for today.